Ол кездегі журналистика өте күшті еді. Қаз, шай әкел деп секретаршасын шай алғызып, мен қаз, мен айтам деп шығып кеттік, мен қашып кеттік қысқасы. Осындағы журналистика туралы бір жақсы емес пікір бар. Чиновник жұмысын істей алмай отыр деп сынасын, бірақ жанашырлықпен сынау керек. Қасым-Жомарт Тоқаевпен жүздессеңіз, әңгімелессеңіз? Тіл мәселесіне байланысты айтар едім. Бізде бір жылаңқылық шектен тыс кеткен. Мен мысалы мына Абылайдың ақ үйін сырылып қала жаздаған жерінен тірілтіп алдым. Армысыздар ардақты ағайын, арна эфирінде диалог. Бүгінгі хабарымыздың қонағы жазушы, журналист, Егемен Қазақстан газетінің меншікті тілшісі Жақсыбай Самрат. Жақсыбайға хабарымызға қош келдіңіз. Әңгімені журналистикадан бастасақ, сіздің еңбек жолыңызды қай жерде бастадыңыз және қашан бастадыңыз? Мен елмейді айналайын, журналистикаға бірден келгем жоқпын. Мен осындағы қазақ мектебі интернатын бітіргеннен кейін мұнда пединститут деген болды, Пушинский атында. Онда қазақша оқу, қазақша мамандық алу деген мүмкін емес. Онда ол кезде қазақ бөлімі деген атымен жоқ. Сосын амал жоқ, осы экономист болайыншы деп ойладым. Өйткені экономикаға мен есеп қисап жағына жақсы едім. Алгебра, геометрия дегендерге керемет аузымен құс тістемесем де жақсы болып жүрдім. Сондықтан ойладым, осы экономист болайын. Сосын әр жағында егер дарыным тасып бара жатса, жазушылық, журналистік дарыным тасып бара жатса, осы салармын деп ойладым. Ал жазуға жасымдан не болдым, ебім болды. Мен алғаш рет өзімше екінші сыныпта жүргенде не жаздым, шығарма деп жатадым. Сонда көп нәрселерді жаздым, есімде әлі сол. Бірақ өкінішке орай сол дәптерлерім сақталмай қалды. Сол кезде ақ мен ойлайтынмын, мен журналист болам деп. Кейін тағы да сыныптарға барғанда да сол ойымнан қайтпай жүрдім. Енді мынандай жағдай болғаннан кейін Целиноградтың жаңа ауыл шаруашылығы институтының экономика факультетіне барып, бірақ салмадым. Өйткені жаңа биология, география деген сабақтардан, математикадан жақсы беріп, енді орыс тілінен диктантқа келгенде бәріміз қазақша оқығандар құлатты. Жыпылдатып тез оқығаннан кейін оны өзі орысшаны аса біле қоймайсың. Лебединое озеро деген бір тақырып болды, әлі күнге есімде. Соны жыпылдатып қайталамайды бір сөзін. Бір әйел бізді тегіс құлатты. 21 бала жазған едік, соның ішінде 3 ғана өтті. Қалған 18 баланы құлатып жүрді. Соны жүгірдік, апелляция жазамыз, үйттік, ректорға барамыз дедік, Генделман деген ректорлар бар екен. Қабылдаған жоқ бізде, сонымен қысқасы кеттім. Сосын сол жерде бір техникум бар екен, финанс-экономикалық техникум. Енді ауылға келуге ұяласың, құлап келдім деп. Сол финанс-экономикалық техникумға түсіп кеттім, оңай түстім оған. 1-4, 1-5 пе, екі емтихан ғана бердім. Соны бітіріп, техникумды бітіріп осында кеп, сонда мында бір қалада 2 аудан болатын ол кезде. Куйбышев ауданы, Киров ауданы деген. Сол Киров ауданының қаржы бөлімі дейді. Бөліміне қызметке тұрдым, не болып. Қаржы салық инспекторы болып тұрдым. Ол кезде салық инспекторы деген беделсіз, сондай қызмет. Ол қызметті жастары келген адамдар істейді. Жастар, сендер жалын басқа жұмыс істеулерің қойрық қой деп бізді ана бір кемпірлер өздерінше ақыл береді орыстың. Сөйтіп оны ұнатпай жүрдім, бірақ 1 жыл істедім. Енді өтілі болды, кішкене өзімде есейдім. Содан кейін Алматыға кетіп, Алматыға барып, Алматыда жоғарғы оқу орнына түстім. 1 жыл жұмыс істеп жүріп дайындалып, сонда Казгуға түстім. Казгудың да ең престижный факультетіне түстім мен. Соны бітірген адаммен журфак емес, бізде философский экономист факультет деген болған. Ол өте престижный. Оның престижінің бір ғана несін айтайын, қырын. Басқа факультеттер бәрі 45 теңгеден стипендия алғанда, біз 55 теңгеден стипендия алатынбыз. 10 теңгеден көп дүние ол кезде. Соның өзі сол ол кездегі үкімет идеологияға күшті көңіл бөлетін. Сол факультетті бітірдім де, сосын әрмен қарай осында қызмет істедім. Осында кеп автоуправление деген 18 кәсіпорынның басын біріктіретін
автокөлік басқармасы деген басқарма болған. Артынан грузовой автоуправление, пассажирский автоуправление екеуін біріктіріп, қайда 35-тен артық кәсіпорны бар үлкен бірлестік болды. Сол бірлестікте 9 жыл істедім мен. Сонда жүріп карьера жасадым өзімше, жаңа бөлім бастығы болдым, бас бухгалтердің орынбасары болдым. Бас бухгалтердің орынбасары деген үлкен қызмет енді. Бүкіл құжаттарға бас бухгалтер қоятын, болмаса мен қоямын оның орнына. Қысқасы сосын сөйтіп жүргенімізде мынау жаңа үкімет құлады да, ескі үкімет. Сосын біздің жаңа кәсіпорындарымыз өз алдына отау-тауып кетті, бәрі бөлек-бөлек кетіп, бәрі артынан құрыды ғой, енді бір қалған бір екеуі ғана шығар. Сонымен қысқасы құруға айналғанда мен журналистикаға ауысып кеттім. Журналистикаға ауысқан себебі мен белсенді болып жүрдім сол кезде, мақалалар жазып жүрдім, әңгімелер жазып жүрдім. Оның Солтүстік Қазақстан газетіне шығып тұрды, республикалық газеттерге де шығып тұрды, телевидениеға түсіп өзім осындай хабарларға қатысып әңгімелер айтып жүрдім. Сонымен танымалмын енді мұндағы нелерге, жаңа телевидение мен газеттің басшыларына танымалмын. Солар сосын Мүтәләп ағамыз, телевидениенің басшысы, мені қызметке шақырып, сол кісінің жанына кіріп, шолушы емес, комментатор болып қызметке кіріп кеттім. Содан бастап міне журналистік өмірім басталды деуге болады. Бұл 1993 жыл. Мен 33 жастамын. Сол кездегі журналистика қандай еді? Ол кездегі журналистика өте күшті еді. Ол кезде журналистик еркіндік болды. Ол кезде деген, сіз білсеңіз, жаңа демократияны қайнап тұрған кезі, еркін сөйлейміз, еркін айтамыз, кез келген адамды сынаймыз. Өте бір тамаша кезең болды журналистика үшін. Енді ол кезде жаңағы өтпелі кезең ғой, өтпелі кезең демократия, айқай демократияның кезеңі болды. Сізге бір мысал айтайын, мына Мағжанның ескерткіші тұрды, қазір ескерткішінің орнында басқа ескерткіш, алғашқы ескерткіш. Сол енді Мағжан ұлттың ақыны ғой, ұлтшыл ақын. Соны мына біздегі шовинистер біледі екен соны. Ұлтшыл екен, өйткені біраз өлеңдерді аударылды, жаңағы келе жатты Иван Еселяң деген, Иван Дурак дегенді Иван Еселяң деп аударған ол. Сондайларын біледі екен. Соң қысқасы Мағжанға бұлар қарсы болды жаңа шовинистер. Солардың арасынан біреулер, бір балалар енді солардың әңгімелерінің себебі болу керек, Мағжанның ескерткішін қиратып кетті мұрнын. Сол кезде мен күйінгенім сондай, операторымды ертіп алып дедектеп отырып жаңағы УВД-ның бастығының орынбасарына бардым. Сіз давай маған жауап беріңіз, халық сізден талап етіп отыр. Неге қамтамасыз етпедіңдер мына, неге күзетпедіңіздер? Неге қазір халық көшеге шығады деп сіз жауап беріңіз деп әгіндігерлеп алдына микрофонмен жүгіріп бардым. Сонда әлгі не істеді дейсіз ғой? Қазір шай әкелші деп секретаршасына шай алғызып мен қазір мен айтам деп шығып кеттік, мен қашып кеттік қысқасы. Біраздасын кеп айтып отыр, сізді мына көрші бөлмеде Мүтәләп Қанғожин телефонға шақырады деп. Өзім телефонмен де звондаған жоқ. Барсам телефонға Мүтәләп аға айтады, жарайды енді, солар қорыққанның өзі бізге сенен қашқанның өзі бір үлкен жетістік. Енді жарайды, сабыр қылайық. Оның үстіне дәл сол күні қонаев қайтыс болып отыр екен. Дәл мынау ағамыз қайтып отқанда шулатпай қояйық, жарайды, сабыр қылайық деп мені сол жазғызбады. Ал қазіргі өңірдегі журналистиканы қалай бағалар едіңіз? Осындағы журналистика туралы бір жақсы емес пікір бар. Мынау бір алқынған, жұлқынған бір қыздар ма, орыс тілдестер енді көбісі. Бірдеңені жамандықты іздеп, бірдеңені бір не шенеуніктерді, не әкімнің маңайын, солардан бір не таққысы кеп тұрады, кінә тапқысы кеп тұрады. Ол әр жағында жанашырлық жоқ сонда. Ол сынасын ау. Сынасын әрине, айтсын, оның сондай кемістіктерін айтсын, мына шенеунік жұмысын істей алмай отыр деп сынасын. Бірақ жанашырлықпен сынау керек. Оған да түсіністікпен қарау керек. Ол мысалы істей алмай отыр, өйткені себебі мынандай деп журналист ашып отыру керек. Ал бұларда ол жоқ, бұлар пергеттеп тек қана жамандауға әуес екен. Соны мен көріп жүрмін. Сондықтан мен осындағы дәл осы жердегі журналистиканың бағыты жалпы халықтық емес, бір атын шығарудың несі ма деймін, атын шығарудың айласы ма, соның тәсілі ма деймін. Ал енді өз басыма келетін болса, шамам шарқымша мен енді осындағы
жетістіктерді де кемістіктерді де көріп жүрмін, жазып та жүрмін. Кемістіктерді жазғанда мен ешқашан ешқандай чиновникті өз басын немесе өз басын жайда тиіспейміз ғой. Неге сол кемістікті жіберді дегендіге кішкене өзім бойлап, басқа адамдардан пікір алып кішкене жазғым келеді. Жазып жатырмын да қазір. Ал жетістіктер жазғанда енді жетістіктерді әрине жазып отырасың. Ал жас журналистерге не жетіспейді деп ойлайсыз? Жас журналистерге жаңағы айтқан пікір сол, оларды сол аналардың жаңағы бір жақты ұрғысы келетін, атағын шығарғысы келетін сол әсер көбірек жас журналистерге тиіп жатқан сияқты. Сондықтан жас журналистер ең алдымен білімді болу керек. Сосын екіншіден басқа жермен өзін салыстырып отыру керек. Салыстырғанда ғана өседі адам. Мысалы мен өзім Россияның алдыңғы ойлы журналистері, мысалы Гордон бар, Познер бар, солардың нелерін, сұхбаттарын барынша көп тыңдауға тырысамын. Үлкен ойлар айтылады. Біздің естіп көрмеген ойлар айтылады. Сосын және бір керемет пікірлер білдіріледі. Соның бәрі мен қабылдауға тырысамын. Жас журналистерге сол жағы жетіңкіремейтін сияқты. Енді қазіргі заманда ақпарат алу деген оңай ғой. Сіздің осы журналистік еңбек жолыңызда ерекше есте қалған мақалаңыз, не сюжетіңіз, мүмкін сіздің бір өміріңізді өзгерткен, өмірге деген көзқарасыңызды өзгерткен, халықтың бір мұң-мұқтажы айтылып өткір мәселе көтерілген бір осындай еңбегіңіз туралы айтып берсеңіз. Оны енді мына рахмет, сұрағыңыз жақсы екен. Мына мен мысалы мына Абылайдың ақ үйін сырылып қала жаздаған жерінен тірілтіп алдым. Оған көңіл салатын чиновниктер ол кезде болған жоқ. Сара Катяги деген ханым отырған анау ескерткіштерді қорғау жөніндегі неде мәдениет басқармасында. Ол жаңағы осындай бір шалдарды, шалдар деймін, ақсақалдар деуге тұрмайды. Бәрінің бастарын құрап, бұл үй восстановлению не подлежит деп акт жасап қойыпты. Акт жасап, әлгіне болған керегі жоқ ақша. Бұл үйдің маңызы жоқ. Бұл үй әбден қираған, оны тек қана сырып тастау керек деген акт жасап қойыпты. Соны мен соны көріп, оған дейін де қозғап жүрген бұл мәселені. Сол мәселені қозғап жүргеннен осы аттыны көрдім ғой. Содан бүкіл республикалық барлық басылымдарға оқылады деген жаңа қазақ әдебиеті бар, Алтын Орда деген мықты газет болған, Егемен Қазақстан бар, жаңа ана тілі бар. Қысқасы мынау Көкшетаудан бірнеше жақсы Алашөне деген бір жақсы газет шығып тұрған, содан өзіміздің Солтүстік Қазақстан газетінен қайта бірнеше рет енді әсерлі мақалалар беріп тұрдым. Және бірін қайталамайды. Бірінен өзім зерттей бердім, сон осында біраз жігіттер қосылды. Мысалы Жұқаш деген азамат болды, мынау архивтің директоры. Одан соны қысқасы зерттеп қайта жазып, соған бүкілдің назарын аудартып, ақырында бұл енді біздің қанымыздан қалған ескерткіш қой, ұлы ескерткіш. Бұл ешқандай басқа облыста жоқ. Абылай заманынан қалған ескерткіш осы ғана. Біз мені жақтан тұтамыз, бізді солтүстік қазақстандықтар. Бізде ғана бар сол деп. Соны тірілтіп, кім Санкт-Петербургқа дейін барып қайттық, сол командировка алып, кім ол кездегі сол замаким Есімханов деген азамат ағамыз еді, ол кісі де сол көмек бердік. Басында ол да кішкене сен немене бәріне білгішсің ба деп кішкене өзімізге соқтығып та жүрді, бірақ артынан түзелді оның көзқарасы. Сөйтіп жүргенде міне Тайыр Мансұровқа көп рахмет. Ол Тайыр Мансұров жақсы түсінді, ол саясаткер ғой. Халықаралық деңгейдегі саясаткер ғой, бірден ұқты мұның маңыздылығын. Сосын бүкіл менің жазғандарымды бір папкаға жинап алыпты. Соны түгел оқып, қысқасы президентке түсіндірді әлгі. Президент келгенде, осында Назарбаев келгенде түсіндіріп, Назарбаев айтты, ой, шынымен солай бар ма Абылайдың қалған үй? Бар. Ендеше восстановить қалпына келтіріңдер. Қанша ақша керек болса да бөлінеді деп. Соны мәдени мұра деген бағдарлама бойынша Тайыр Мансұровтың жаңағы несімен қайсарлығымен деуге болады. Онды да бөліне қоймайды ғой, бәленбай миллион ақшаны оңайлықпен бермейді. Соны Тайыр Мансұровтың мықтылығын, соны ақшаны бөлдіртіп, жаңағы менің деректеріме сүйеніп,
сөйтіп бұл үй қалпына келді. Қазір міне мақтанамыз бәріміз барамыз, көреміз. Ал қаншаға уақытқа созылды осы сіздің? Осы күрес пе? Иә. 2 жылдай. 2 жылдай күрестік. Соның арқасында мен 2002-де басталды бұл күрес. Бірақ енді 2004-те мен Астанаға кетіп қалдым. Астанаға қызметке шақырды. Осы Абылайдың үйін көтергеннің арқасында Астанаға республикаға бөлініп мені қызметке шақырды. Егемен Қазақстан газеті. Егемен Қазақстан газетіне сіз білесіздер, естулерің бар шығар, оңайлықпен тұра алмайсыз қызметке. Өйткені онда үй де береді, онда жалақы да жоғары, онда атақты бәрі жақсы журналистер істейді қысқасы. Ал мені өздері шақырды. Сіз бізге қызметке келіңіз деп, Ержұман аға ол кезде әділеттік істеді, керемет жақсы. Сол кісі кел бізге қызметке, мен сіз саған үй де береміз, қызметке де жақсы жерге қоямыз дегесін. Кеттім де қалдым, 2004 жылы кетіп қалдым мен. Бірақ үйдің несі 2008 жылға дейін созылды. Қасым-Жомарт Тоқаевпен жүздессеңіз, әңгімелессеңіз, қандай тақырыпты көтередіңіз? Қасым-Жомарт Тоқаевты мен енді жақсы білем деп айтпайын, бірақ бір шама білем. Өйткені ол кісі спикер, сенаттың спикері болғанда, мен ол кісіден бірнеше рет кездестім, бірнеше рет қолына алғыс хат алдым, бірге түскен суретім де бар. Бұл кісі өте білімді, зиялы, ортадан шыққан адам. Сондай бір біліктілігі адамды тартады, зиялыға. Ал енді мен ол кісімен бір кішкене бір кішкене нашарлау жағдай болып қалды ол кісімен. Бұлай болды. Сенатта бір үкімет сағаты деген болады. Үкімет сағатында барып мен жазуға тиіс дедім. Сосын әлгі жаңағы сенаттың баспасөз қызметін айттым. Серік Қаражан деген жігіт. Сен маған материалдарын жібере салшы. Кімне айтты, мен соны жазып бере салайын, мен жиналысқа барып жүремін бе деп. Өз кішкене неле болады, асқандық. Жарайды деп Серік маған немен электронкамен лақтыра салды нені, жаңағының күн тәртібін, кімне сөйлегенін, сосын жаңағы кімнің сөзін, Тоқаевтың сөзін. Тоқаев бастап береді ғой сөзді. Сосын мен Тоқаев болды ма деп біреуден сұрадым. Жоқ, Тоқаев болған жоқ, Тоқаевтың сөзін оқыды деді біреу. Соны мен солай деп жаздым. Тоқаев болған жоқ, төрағаның бірақ сөзін біреу тіпті біреудің фамилиясын да көрсеттім ғой деймін. Сол оқыды деп жаздым да, сосын қалғандарын тартылай әдемілеп жазып бердім. Ертесіне газетке шығып кетті. Сосын сол күні Қасым-Жомарт Кемелұлы әлгі газетті қарайды ғой. Қараса, төраға болған жоқ деп жазыпты. Жақсы Самрат жазып қойыпты. Қалай болмадым мен деп бірден өзінің несі бар ғой, баспасөз қызметі, соған айтқан ғой. Мұның не сұмдық? Мен кеше болдым ғой, өзім сөйледім ғой деп. Соның қысқасы әлгі баспасөз қызметі, олар түйені жер шайқаса, ешкімді аспаннан ізде дейді. Ол Тоқаев ашуланғаннан кейін жаңа баспасөз қызметі дегендер вообще ұшып кеткен ғой. Соған біздің бас редакторға звондап сартылдады, ойбай кеше неге бүлдірген, мынау сұмдық қой, мынау немен бәле түген деп. Сол қысқасы маған әлгі жаңағы кім Дарқан, біздің жаңадан келіп жатқан бастық, өзім маған кішкене қырын қарап жүрген, оған наругу болды, наругу дейміз ғой енді оған. Мынаның өзіне бәле түген, мынау не сұмдық деп. Неге сіз тәжірибелі журналистсіз, неге осындай жібердіңіз бәлем, сізге мен бөгіп беруге тура келеді, түсінік жазыңыз деп, соған жетіп қалды. Соны үндемей жүрім мен, не дейін. Сосын бір уақытта жаңағы руководитель аппараты дейді, аппараттың жетекшісінің орынбасары, сол жігіт звондап айтыпты. Қасым-Жомарт Кемелұлы айтты деп жаңа Қыдырәлі, біздің Дархан Қыдырәлі айтты. Жаңа Қасым-Жомарт Кемелұлы айтты, Жақсыбай Самратты біз баяғыдан білеміз, ол жақсы жазатын, жақсы журналист, бір қаталы кетіп қойған шығар, сіздер енді наказать етпей қойыңдар ол кісіні деп сөйтіпті. Сол қалай адамгершілік, сондай мені қолды бірақ сілтей салса болады ғой, бірақ ана зиялылық қой. Зиялы адам кез келген ұсақ нәрсеге көңіл аударады, көңіл бөледі.
соны мені страдать ететінін сезіп, анау жаңағы аппарат басшысының орынбасарына соны Талғат деген жігітке тапсырыпты. Сен ана Қыдырәліге айт, ол кісіні етпей ақ қойсын, Жақсыбай Самратов баяғыдан білеміз ғой деп сөйтіп айтыпты. Сол жаңа шақырып алып маған сөйтіп айтты, жарайды енді жабулы қазан жабулы қалсын деді. Сол міне осы жерден ақ сол кісінің сондай өте тәрбиелі, зиялы, білімді екендігі де көрініп қалады. Ал енді сіз айтып отырсыз ғой, қандай сұрақ берер едіңіз деп. Сұрағыңыз енді әрине мен ол кісіге беретін сұрақтарым көп. Соның ішінде мысалы мына тіл мәселесіне байланысты айтар едім. Қасым-Жомарт Кемелұлы, егер сіз қазақ тілін қолдасаңыз, бүкіл халық қолдап кетеді. Біздің орыс тілдес ағайындар, орыстар, орыстың қыздары, балалары бізден бұрын үйреніп кетеді. Тек қана сіз қолдаңызшы. Сіз мысалы қолдағанда ғана қолдайсыз. Сіз міндетті түрде қазақ тілін деп айтпаңыз. Сіз қазақ баспасөзіне көңіл аударыңыз. Қазақ мысалы Егемен Қазақстан газетінде кеше мындай жазылыпты, өте дұрыс мәселе көтерілген екен деп айтсаңыз, мысалы оны көтеріс, оның престижін Егемен Қазақстан. Сонда бәрі оқуға тырысады ана Егемен Қазақстанда. Что там написано? Что там енді президент обратил внимание деп сразу көңіл бөле бастайды. Сол сияқты хабарда қазақшасында айтса, кеше вчера вот міне қазақша бөлігінде мысалы мына журналист мынандай мәселе туралы айтып жатыр. Соған біз оны қолдауымыз керек деген сияқты тағы да сондайды айтып отырса, басқа халық чиновниктер әсіресе бәрі сол қазақшаны іздеп оқыр еді, іздеп көрер еді. Ал іздеп көрсе, чиновниктер біздің қазақша сөйлесе таза, сондай ықпалдан кейін президенттің өзі бастап ықпал етсе, халық қазақша сөйлеп кетер еді. Сіздің жарық көрген бірнеше еңбегіңіз бар. Соның ішінде «Бітеу жара» желтоқсан оқиғасы туралы жазылған кітабыңыз жұртшылық арасында ерекше жоғары бағаланады. Осы еңбегіңіз қалай дүниеге келді? Не себеп болды? Біз қазақ жылаңқы халықпыз. Жылағымыз келіп тұрады осы бірдеңе біз үйттік деп қарсы күресу деген қанында болған бұрын. Соны бізде 70 жыл бойы біздің рухымызды езіп тастады ғой. Сондықтан бізде бір жылаңқылық шектен тыс кеткен. Сонда желтоқсан оқиғасы былай. Бұл кезде шовинизмнің шектен шыққандығы еді. Бүкіл сендер енді жассыңдар білмейсіңдер, барлық жерде тек жаңағы ұлы орыстық шовинистік саясат жүргізіліп, орыс деген ұлы халық, басқалар оған кірігу керек, сондай саясат жүргізілді. Бірінші ұлттардың екі түрлі тенденция ұстанылған ұлттық саясатта. Біреуі ұлттардың өркендеуі, екінші ұлттардың бірігуі деген. Сол ұлттардың өркендеуі кейін жойыла бастады, башы ауыз қалынбайтын болды. Ұлттардың бірігуі деген саясат асқындап кетті. Сондай жағдайда біздің саналы топ, саналы халықтың саналы бөлігі, зиялы бөлігі қатты намыстанып жүрді. Ертең ұлтымыз құриды-ау, ұлтымызды құртады-ау мынау қарқынмен деп. Енді осындай жағдайда жүргенде алдыда мына Горбачев деген ақмақ, тура сөздің турасын айтқанда, нағыз ақмақ адам болды. Сол алдыда біздің республика кеп орысты қойды ғой. Бұл енді шектен шығудың, жаңағы орыстар айтқанша последний капля не болды. Соңғы. Соған енді біздің жастар, жаңа саналы жастар, көбі студенттер ғой, бәрі қарсы шықты. Бұл ерлік еді. Бұл анау империяға қарсы көтерілу деген сөз ол кезде айтылмайтын. Олар империяға қарсы шықты, сендердің істеп отқандарың қата, дұрыс емес, әрбір ұлт өзінің көсемі болу керек деп қарсы шықты. Аналар енді таптады бізде, үкімет жаңағы солдаттарын әкелді, 8 қаладан әкелді дейді, бүйтеді, қысқасы таптап, ұрды, соқты, қыздарымызды шашынан сүйреді, бәрін істеді. Енді біздің қазақтар, жаңағы журналистеріміз бар, басқаларымыз бар, сол ұрылған, таяқ жегенімізді айта береді, жылай береді. Ал ана ерлікті өзін ешкім айтпайды.
ерлікті жасаған кім? Біздің жастарымыз мықты екен, ерлік жасады ғой бұлар деп. Басқа мысалы Грузия болсын, Балтық республикалар болсын, біздің ерлігімізді қуанды. Олар бәрі шовинистік саясатқа қарсы болатын. Азаматтар, мықты қазақтар ерледі деп бәрі қуанып жатты. Ал біздің өзіміздің қазақтар сол жылаңқылық, жылай береді, сықтай береді. Енді мен осыны көріп, танып жүріп, сосын ойладым, мұны жастардың ерлігін көрсету керек екен. Желтоқсан оқиғасының ерлік қырын ашуымыз керек деп, әдебиетте деп осы кітапты қолға алдым. Ондағы мысалы жігіт, жаңағы басты кейіпкерім Еламан саналы жігіт, ақылды жігіт, қалыптасқан жігіт, әскерде де болған, 4-ші курста оқитын жігіт. Олардың уже несі көзқарастары, өмірлік көзқарастарымен қалыптасқан. Әбден шовинистік саясатқа күйінген жігіттер. Міне осыларды көрсеттім, осылардың сөздерін, осылардың көзқарастарын, осылардың қимыл іс-әрекеттерін. Үшін қысқасы, солар ерлікті кім жасады, қалай жасады, не үшін жасады деген мақсатпен осы кітапты жаздым. Ал бүгінгі таңда қандай да бір еңбек жазып жатырсыз ба? Мен енді соңғы мынау не деген Кенже ұл деген драма жаздым. Бұл Кенже ұлдың менің өзімнің ойымша Кенже ұлдың көтеріп тұрған салмағы өте ауыр. Қазір ауылдар тарап жатыр. Ауылдан барлық жастар да, кәрілер де көшіп кетіп жатыр. Неге? Бұрын қара шаңырақ деген болатын. Қара шаңырақты ұстап Кенже ұл қалатын. Кенже ұл қара шаңырақ деп айтатын. Кенже ұл терек қара шаңырақ. Сол Кенже ұлдар өздерінің міндетін орындамай жатыр. Кенже ұл ауылдан көшпей қара шаңырақты ұстап қалса, атадан балаға қалған, атаның қолы тиген, қолының таңбасы қалған заттарын, мүлкіне ие болып, қара шаңыраққа ие болып отырса, ол үй жабылмас еді. Ол үй жабылмаған соң басқа балалар ауылына кеп тұрар еді. Күйге шыққан қыздар да, басқа қызметпен кеткен ағалары да бәрі де қара шаңыраққа кеп тұрар еді. Сонымен бірге зираттар да иесіз қалмас еді. Зираттарға да барып тұрар еді. Сол Кенже ұлдың міндетін біз қазақ ұмытып кеттік. Кенже ұл, ол да қалаға тұрғысы келеді ғой енді, қалалық жерге мен де барам, мен де жақсы жерге тұрам деп әйелі де айтады келіншегі де. Бірақ оның міндетін орындау керек қалайда. Ол қара шаңырақта отыру керек, қара шаңырақты ұстап қалу керек. Енді ол кенже болып тұрған үшін енді не істейсің? Кенже ұлға берілген біздің ұлттың дәстүрдің салмағы сондай. Бір сөз бар. Қостың кішісі болғанса, иттің күшігі бол дейді. Сен енді сол кенже болып тудың ба? Тудың енді сен сондықтан осынаған ие боласың. Осы қара шаңырақты ұстап, қара шаңырақты күтіп отырсаң, ауылда көшпейді, ауылда қалады. Жаңағы әке шешең, туған туысқандарың да келіп тұрады. Қысқасы ауылда жойылмас еді деп, осы идеямен жаңағы Кенже ұл деген сол драманы жазып шықтым. Жақсыбай аға, осымен біздің хабарымызға берілген уақыт тамам. Келіп, уақытыңызды бөліп, осындай әдемі әңгімеңізге көп рахмет. Алдағы уақытта енді сізге табыс, отбасыңызға бақыт пен береке тілейміз. Рахмет, өздеріңізде аман болыңыздар, мынау жаман індет жойылсын. Рахмет.